саламатсыздар ма? Мен Ахметова Ғайша Тұрмағанбетқызы, Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технологиялар колледжінің теміржол көлігінде тасымалдауды ұйымдастыру және қозғалысты басқару бөлімінің арнайы пән оқытушысымын. Бүгін теміржол көлігінің қозғалысын ұйымдастыру пәнінен жаңа тақырыбымыз маневр түрлері, маневр қозғалыс элементтері және маневр жұмыстарын мөлшерлеу. Алдымен өткен тақырыптарды қайталап өтсек. Пойыз дегеніміз не? Басында және соңында белгілі сигналдар бар, бір немесе бірнеше қолданыстағы локомотивтермен қалыптасқан тиелген және бос вагондардың құрамы. Кезекті пойыздар. Суретте көріп отырғандай кезекті пойыздарымыз ол жүк және жолаушы пойыздары. Кезексіз пойыздар. Ол қалпына келтіруші, өрт сөндіруші және қар тазалаушы. Станцияның техникалық құралдарының пайдалану тәртібін қалыптастыратын құжат. Ол неше бөлімнен тұрады және формасы қандай? Қалыптастыратын құжат ол техникалық басқару актісі. Ол 4 бөлімнен тұрады. Бірінші станция туралы жалпы мәлімет, екінші пойыздарды қабылдап жөнелту, үшінші маневр жұмыстарын ұйымдастыру, төртінші жұмысшылардың техникалық қауіпсіздігі. Формасы. Егер ірі станциялар болса, ол ду 41, ал аралық станцияларда ду 41А формада. Теміржол көлігіндегі жылжымалы құрамның қозғалыс түрлері. Пойыздық және маневрлік. Олай болса, бейнетаспаға көңіл аударайық. Теміржол көлігінде жылжымалы құрамдардың қозғалысы екіге бөлінеді. Пойыздық және маневрлік қозғалыс. Пойыздық қозғалыс дегеніміз жылжымалы құрамның қозғалыстағы локомотивпен арнайы сигналымен аралықтар арасында жүрісін айтады. Маневрлік қозғалыс дегеніміз станция ішіндегі пойыздарды өңдеу, вагондарды ағыту, тіркеу және станция жолдарындағы локомотивтің жалғыз жүрісі. Белгіленген жұмыс бағытына байланысты маневр 7 түрге бөлінеді. Станцияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында маневр жұмыстары кезінде техникалық пайдалану ережесінің талаптарына сәйкес шектеулі жылдамдықтарды орындап аспау керек. Маневр кезіндегі жылдамдықтардың түрлері 60, 40, 25, 15, 5 және 3 км/сағат. Маневр жұмыстарының негізгі бөлігін арнайы станцияның маневр локомотивтері орындайды. Олар вагондарды ауыстыру қоюды, жаңа пойыздарды құрастыруды, жөндеу кезінде вагондарды беру және алып кетуді қамтамасыз етеді. Маневр жұмыстарының дұрыс орындалуына пойыз құрастырушысы жауап береді. Станция жолдарындағы маневрларға маневр диспетчері, яғни ДСЦ, станция кезекшісі ДСП, парк кезекшісі ДСПП, төбешік кезекшісі ДСПГ, станцияның техникалық басқару актісінде көрсетілген тәртіппен басқарып бұйрық бере алады. Сұрыптау төбешігі. Дөңес дегеніміз ауырлық күшін қолдана отырып, жылжымалы құрамдарды ажыратуды қамтамасыз ететін қондырғылар кешені. Техникалық жабдықталуына байланысты сұрыптау төбешігі 3-ке бөлінеді. Механикаланған, механикаланбаған, автоматтандырылған. Ағытылған вагондар түсу бөлігінің элементтерімен жылжып көлденең ауырлық күшінің әсерінен жылдамдықты жоғарылатып, ажыратылатын құрамның ажырап бағытталған жолға жүреді. Ағытудың әртүрлі жүру сапасына қарай және құрамды тарату жылдамдығын көтеру үшін міндетті түрде вагон ағытудың жылдамдығын төбешікте тежеумен реттеу қажет. Механикаланбаған төбешікке бағыттама бұрмасын бағыттама постысының кезекшісі бұрады. Ал вагондардың тежелуін вагон қозғалысының жылдамдығын реттеушілер орындайды. Ол 3 тежеу позициясымен орындалады. Бірінші және екінші позицияда үлкен жылдамдықта келе жатқан вагондардың арақашықтығын сақтау үшін тежейді. Үшінші позицияда нақты мақсатпен тежегішті қосады. Жылжымалы құрамды таратуды бастамастан бұрын аға реттеуші вагон қозғалыс жылдамдығын реттеушілерді сұрыптау парк жолдарына әр жолға бағытталған саны мен жүру тәртібін ескерте отырып бөледі.
бейне көріністен маневр жұмыстары туралы көрдік. Осы маневрлік қозғалыстардың ішінде маневр түрлері: ағыту, тіркеу, ажырату, құрастыру, беру, алып кету және орын ауыстыру. Енді әрқайсысына жеке-жеке келетін болсақ. Ағыту маневрі. Ол өтпелі пойыздардың салмағын өзгерте отырып, бірнеше вагондарды ағыту. Тіркеу маневрі. Техникалық пайдалану ережесіне сәйкес, бірнеше вагон топтарын салмағын өзгерте отырып, біріктіру. Ажырату маневрі. Вагондарды сұрыптау төбешігінде жинақтау жолына ажырату. Құрастыру маневрі. Құрастыру жоспарымен тартымды жолда техникалық пайдалану ережесінің талаптарымен вагондарды құрастыру. Беру маневрі, яғни жүк жұмыстарын орындау үшін жүк пункттеріне вагондарды әкеліп қою. Алып кету маневрі. Жүк нүктелерінде толтырылған вагондарды қабылдап жөнелту жолдарына алып келу. Орын ауыстыру маневрі. Таразы жолдарына қою немесе тағы да басқа маневр түрлері. Осы маневр түрлерін визуалды түрде көрсететін болса, өздеріңіз көріп отырғандай, мына операция маневрдің қандай түріне жатады? Ажырату, өте дұрыс. Келесі маневр түрі ол локомотив маневрі келіп, жолдағы вагондарды жинап, алып кетті. Яғни ол маневр қандай түріне жатады? Жинақтау маневрі. Келесі маневр түрі ол локомотив келіп, жолдағы соңғы вагонды тіркеп, оны басқа жолға әкеліп қойды. Яғни ол маневрдің орын ауыстыру түріне жатады. Маневр жұмысын ұйымдастыру үшін маневр жұмысын атқаратын техникалық құрылғылар, маневр жұмысын ұйымдастырушылар және маневр жылдамдығы қажет. Олай болса, маневр жұмысын атқаратын техникалық құрылғыларға келетін болса. Маневр жұмысын атқаратын техникалық құрылғыларға маневр құрылғылары және маневр құралдары жатады. Маневр құрылғыларына тартымды жолдар, сұрыптау төбешігі, ал маневр құралдарына локомотив. Егер сұрыптау төбешігі жоқ станция болса, онда тартымды жолдарда маневр жұмыстары орындала береді. Ал егер төбешік болса, төбешікте жұмыс орындалады. Жартылай төбешік шыңы, түсу бөлігі және жүру бөлігі көрсетілген. Осы төбешік шыңына келетін болсақ, мынау сұрыптау төбешігінің шыңы болып саналады. Сұрыптау төбешігінің түсу бөлігі. Енді осы төбешікте 3 тежеу позициясы орындалады. Бірінші тежеу позициясы ол бағыттама бұрмасының бөлінуінің алдындағы жол. Екінші позиция ол бағыттама шекарасының ортасы. Және үшінші позиция ол сұрыптау паркінің жолдары. Бірінші және екінші позицияда үлкен жылдамдықта келе жатқан вагондардың арақашықтығын сақтау үшін тежейді, ал үшінші позицияда нақты мақсатпен тежегішті қосады. Маневр жұмысын ұйымдастыру үшін маневр жұмысын ұйымдастырушылар: пойыз құрастырушысы, маневр диспетчері, станция кезекшісі, парк кезекшісі және төбешік кезекшісі. Маневр жұмыстарының техникалық басқару актісінде көрсетілген тәртіппен, техникалық пайдалану ережесімен уақытылы дұрыс орындалып аяқталуына осы жұмысшылар жауапты. Маневрге басшылық етушілердің басты міндеттері: бірінші, маневрлік жұмысқа тапсырмаларды нақты және уақытымен орындау. Екінші, дұрыс орындалуын қамтамасыз ету және маневр жұмысына қатысушы жұмысшылардың істерінің өзара келісімдігі. Үшінші, техникалық пайдалану ережесінің талаптарына сәйкес пойыздарды құрастыру. Төртінші, маневрлік жұмыста қозғалыс қауіпсіздігін, қатысушы жұмысшылардың жеке қауіпсіздігін
және жылжымалы құрам мен жүктің сақталуын қамтамасыз ететіндей етіп ұйымдастыру. Олай болса, маневр жұмысын ұйымдастыру кезіндегі маневр жылдамдықтарына келетін болсақ. Станцияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында маневр жұмыстары кезінде техникалық пайдалану ережесінің талаптарына сәйкес шектеулі жылдамдықтарды орындап аспау қажет. 60 км/сағат. Жалғыз локомотивпен қосылған автотіркегіші бар вагондар мен локомотивтің бос жол бойындағы қозғалысы 40 км/сағат. Бос жолда вагондары артына тіркелген локомотив қозғалысы 25 км/сағат. Бос жолда вагондары алдына тіркелген локомотив немесе өрт сөндіру қалпына келтіру пойыздар қозғалысы 25 км/сағат. Адамдары бар жолаушы вагондармен және 4-ші, 5-ші, 6-ші дәрежелі габаритсіз жүктер бар вагондармен қозғалысы 5 км/сағат. Төбешікте бір вагонды екінші вагонға итеру кезінде маневр қозғалысы 3 км/сағат. Локомотивтің вагонға жақындап тіркеу кезіндегі қозғалысы. Бүгінгі тақырыбымызды бекітетін болсақ, станциядағы маневр жұмысының неше түрі бар? Станциядағы маневр жұмысының 7 түрі бар. Екінші, 40 км/сағат жылдамдықпен қандай жағдайда маневр жұмысы жасалады? Бос жолда вагондары артына тіркелген локомотив қозғалысы кезінде. Төбешікте жылдамдықты реттеу неше позициямен орындалады? Төбешікте жылдамдықты реттеу 3 позициямен орындалады. Шұғыл маневр жұмысын кім басқарады? Ірі станцияларда маневр диспетчер. Және соңғы сұрақ ол, басқада маневр түріне қандай жұмыстар жатады? Орын ауыстыру және таразы жолдарына апару. Үйде тапсырма. Осы суреттерде көрсетілген маневр жұмысы кезіндегі жылдамдық түрлерін тауып, жауабын жазуларыңыз қажет. Үйде тапсырма 33-ші, 35-ші беттер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.